Ақша табу керек. Не істеймін ақша табу үшін? Жұмысқа кіру керек. Қандай жұмыстар бар екен? Так, телефоннан іздеп. Так, қарап көрейін. Полиция қой, полиция болу керек емес. Пожарный жоқ. Яғни дәрігер. Жоқ, дәрігер болып не істеймін? Газ жөндеуші дейді. Так, газ жөндеуші, так, газ жөндеуші болып көрейін. Так, осыған тіркелейін. Болды, тіркелдім. Енді тіркелгеннен кейін оба. Болды, енді мен ол жұмысқа кіре беру керекпін. Кеттік. Ура, жеттім ғой әйтеуір. Осы кішкентай жер ма? Ну так, мен сіз ба? Киімім қайда мен? Иә, мен ғой, сенің киімің. Ну, артымда тұр. Мен кетейін, сен киіп аласың, иә? Давай, мен кетейін. Киіп алма. Ух ты. Мынау киім. Ну, жақсы, киіп алайын. Ах, киіп алдым мына киімді. Анау басымды ауырып жүр мына темір. Енді газ жөндеуге бару керек. Так, енді маған уже айтып қойды, бір үйдің газы құрып жатыр екен, сол үйге барып жөндеу керек. Кеттім. Так, осы үйдің адамы ма? Енді қашан келеді екен ол? Күте тұрайын осы жерде. О, сіз ба газ жөндеуші? На, менің дейтін, короче, ешқандай газ анау мынау емес, негізі ше, менің андай духовкам сол бірдеңе болып қалды соған. Ну, ондайдан сіз бар шығарсыз, не дегенмен газ жөндеушісіз ғой. Ну, иә, бармын, духовканы жөндеп бере аламын. Ішінде газ бірдеңе шығып жатыр ма енді? Иә, сол бірдеңе шығып жатыр ішінен, түтін шығып жатыр ма? Соны жөндеп бере аласыз ба? Ну, жүр, кеттік, смело болады. О, жеттік, әне, әне, анау. Жүр, кеттік, енді жөндеп берейін. Сен кішкене тупойсың ба? Мен газ жөндеймін ғой саған, от емес. Енді осыны жөндеп бере алатын шығарсыз. Е, сен кішкене жандысың ба? Имаш, қуады екен. Мынаны қалай жөндеймін? Е, жөндеңіз енді, сіз осындайсыз ғой. Қуады екен. А, мен мынаны түсіндім. Түсіндім не екенін. Өткен сен оның ішіне піспейтін зат салып қойғансың, тупой. Мынаны шығар, мынаны қуады екен ғой. Мынау кішкене қуа ма, қуа, қумай ма? Ішіне не салып қойғаныңды білесің ба сен ананың? Сен ананың ішіне темір салып қойғансың, темір өртенетін бе еді? Ну, кешіріңіз енді. Иә, кешіресіз ғой. Иә, болды, енді ақшаны да кел. Ақшаны ма? Каспиймен аударып жіберемін. Айтыңыз енді Каспийді. 74, 62, 55. 74, 62, 55. Аударып жібердім. 1000 теңге. Иә, 1000 теңге жарайды, короче, мен кеттім. Келесі мынандайға шақырмашы вообще. Болдым, мен газ жөндеуден шығамын ғой деймін.